Асау барақ дастанынан өзіңді тыңдай отырайық. Мына енді ассалауму алейкум сәлем бердіктер. Қазақта бірнеше барақ өткен тарихтан қарап отсаңыздар, мынау артында талай жыршылар отыр. Сондықтан жерде қысқа нұсқа айтайын. Мынау көкжал барақ дейді. Мына шығыс өңірінде кешегі сұлтан барақ өткен, қазіргі тыңдайын деп отқандарыңыз Сатыбалдыұлы барақ атамыздың жырынан бас жағында бата беретін, түс көретін жерлері бар. Мынау бір Алагөбек батырмен шайқасып жатқанда бірін-бірі балтамен де ала алмай, қылышпен де ала алмай, найзамен де ала алмай жатқан кезінде, нағыларын білмей тұрған кезінде Алагөбектің қолындағы найзасын көріп беліндегі алмасына есіне түсіп, содан қайтадан соғысып жатырған жерінен кішкене өзімді айтып берейін. Сол уақтары барақтың беліндегі алмасы бір түспеді есіне. Сол уақтары ер барақ, жұмсаған жау барақ, қалышты көзі көргесін беліндегі алмасы енді бір түсті есіне. Қайта айналып келгенше суырды барақ алмасына, екі бөліп күйінесіне, тастады кесіп кәлләсіне, қалмағаттан құлады, ұзынынан сұлады. Алтын менен қаптаған қанжығасы бар екен, еңкейіп аттан алады, қанаты бар қаратты, жетектеп алып шығады. Мұны да көріп қуанып, қазақтың тілі шығады. Ерлікті барақ асырды, дұшпанын қуып қашырды, қартайса да түгел қауыт бұл да қуып келеді. Мен қалай айтпай кетемін, сол секілді асылды. Қалмақтар қашты қаладан, 18 жасар баладан, қаладан қашқан қалмақты қуды бір барақ даладан. Сол уақыттары болғанда ер барақтың қасына жетіп те келді бір адам, иманда жүзді нұрлы адам. Қолыңдағы найзаңды баланда бетеп сұраған, әлгі адамды көрмейді қаптап та жүрген көп адам. Қолындағы найзасын барақта батыр береді, бір екенін біледі. Қалма балам жүре бер, менің қызығымды көре бер деп алдындағы қалмақты шауып та қырып жөнелді. Қалмақты қырып болғасын, әлгі бір алған найзасын бараққа қайтып береді. Мен әзіреті қызыр бабаң деп ол ғайыпта болып жөнелді. Бір мезгілдер болғанда күнгіш болып еңкейіп, бір мезгілде таң атқан, таң атқасын түгел қат, жастанып жұртын жинатқан ай. Сонда таңертең тұрып айтып жатыр, кешегі бәледен құтқарған бізді кім деп мынау көпшіліктен сұралатқандағы кез екен дейді. Бір баланы қазақтан таба алмадым қармалап, екі жүзді жеңдім деп кіші де жүздің тұсына ат ойнатып барғанда шыға шапты бір шырақ. Мына да сөзім жалған ба, Алагөбек батырды жұртты да құртқан кәпірді өлтіріп етіп боршалап, екі бөліп кеудесін тастады кесіп келесіне. Мен де бір кеңес айтайына, бұл дүнияның жүзінен екі барақ өтеттіп аяндап берді әруақ. Бірінші барақ дегенім қоныстың ұлы бұл барақ, заманында ер болып өтіп те кетті бұл барақ. Екінші барақ дегенім сатып алды ұлы бұл барақ, кешегі бала сол шығар, осында болса алып кел ай ақбатамды берейін. Қандай екен көрейін, ақбатамды берейін, жасыл туды көтерді бойы мен алдыма салып жүрейін ай. Көпшілік кеңес құрады, көңілі нұрге толады. Алагөбек батырды кеше өлтірген бала қайда деп көпшіліктен сұрады. Сол уақыттары көпшілік барақ деп ұран салады. Барақтың ұран болғаны сол заманнан қалады. Көрді бала батырды, алдына түгел шақырды. Көреміз деп көк қазақ баланың үстін жапырды. Өлтірген бала сенбісіңі, кеше Алагөбек батырды. Айырлығысың құдайыма, басыңа біткен шақыңды. Алладан босын панаң айы, Алладан босын мың рахмет. Сені де тапқан банаң ай, сені де тапқан анаң ай. Көрсең түсің татымды,
сүйлеген сөзің татымды. Ата баба нағашың білдірші маған баршасыны. Сенің кім дейді қойған атыңды? Ей, сол уақтар ер бірақ, қартайғанда бабайыма сені де жауға жіберіп мен қалайша тұрайын. Сұрасаң менің атымды айтайын енді жөнімді. Әкіші жүздің ішінде табын дейді затымды. Сатып алды баласы барақта дейді атымды. Анамның аты қарқара жібермен жауға қақымды. Алталашқа белгілі нағашым серке батырды. Алладан пәрмен болғасыны әр уақтар құлдап. Өлтірдім қалма кәпірді, көрейін деп атамды, алайын деп батаңды, алып келдім жетелеп сүрген жаудан атымдай. Мынау Барақ батырға бата беріп атқандағысы екен дейді. Әй, алдымдағы барағым, алдымдағы барағыма, қайырлы болсын қадамыңа. Әбір жауға бұрғанда көтерілсін талабыңа. Үстіңе сауыт кигесін, кәпірдің оғы тимесін. Жүргенде жолың ашылсын, қарсыласың басылсын. Жит атаңа барғанша айнымайтын асылсыңа. Таража бесін басыңа, өмір бесін жасыңа. Қайбірен қырқ шілтен жолдаста босын қасыңа. Қолымдағы жасылды байлап та саған берейін, сен кәпір жауға барғанда әр уақ қонсын басыңа. Таңда мақшар болғанда әуле келіп жұрттың деп шырақ жансын басыңа. Осылай деп түгел қат Бараққа берді батасына. Қабылда болған батаның бармада мұның қатасы. Қанаты бар қаратты түгел артқа мінгізіп сыйлады Барақ атасына. Сол заманнан атанып Барақта батыр болады. Ала көбік түгел тұрып басына бақыт қонады. Ол жаға батып көп қазақ еліне қарай тарады.